Ал өткен аптада президент отставкаға жіберген үкімет құрамында министр болып өз орнын жоғалтып, жұмыссыз қалған Дархан Қалетаев жаңа қызметке тағайындалды. Нұр Отан съезінде ғана Қалетаев мырза журналистердің жұмыс таптыңыз ба деген сауалына күле жауап берген болатын. Жұмыссыз қалмайтын білген болса керек, тіпті сол кезде блогер болатын шығармын деп тәзілдеген еді. Бүгін Дархан Қалетаев премьер-министр кеңсесінің жетекшісі лауазымына бекітілді. Қалетаев мырза Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары, президент әкімшілігінде жетекшінің орынбасары, сенатта депутат, ал үкімет тарағанға дейін қоғамдық даму министрі болғанда.